Қазақстан экономикасының бір орында тұрып қалуына жол бермеу керек. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев екінші күн жалғасып жатқан 8-ші Астана экономикалық форум жұмысына қатысып, ел экономикасының дамуына қатысты өз ойымен бөліскен еді. Президент өз сөзінде экономикасына төніп тұрған сын қатерлер жайында айтты. Солардың ең бастысы экономикамыздың бір орында тұрып қалуы қаупі. Мұндайды болдырмау үшін батыл қадамдар жасап жатырмыз. Қазақстан Кеңес одағы кезінде шикізат көзі болды, өзі ештеңе өндірмеді. Қазір экономикамызды тәуелсіз етуге талпынып жатырмыз. 800-ден астам зауыттар салдық, 1,5 миллионнан астам жұмыс орнын аштық. Біз сияқты енді дами бастаған елдердің барлығы орта табыс тұзағына түсіп қалады. Бүгінгі күні мен айтпай-ақ қояйын, сіздер жақсы білесіздер. Көптеген елдер осы жан басына шаққандағы 12-14 мың долларлық орташа табысқа қанағат тұтып, ары қарай дамымай қалады. Бұл тұзақ біз үшін өте қауіпті. Сондықтан біз оған түсіп қалмай, одан әрі дамуымыз қажет, деді мемлекет басшысы. Нұрсұлтан Назарбаев әлемдік дағдарысқа төтеп беру үшін әлем болып бірлесіп экономиканың даму жолын іздестіру қажеттігін айтты. А что если в ближайшее время глобальный кризис, о котором мы говорим, перейдет из своей латентной фазы в открытую виде гиперкризиса? Ответ на этот вопрос могла бы дать экономическая наука, мировая научная мысль. Именно для этого мы собираем ежегодные форумы, в том числе наш Астанинский экономический форум. Во-первых, фрагментация мирового порядка. Мы наблюдаем распад прежних сдержек и противовесов во всем мире, потерю доверия между лидерами великих держав, коррозию международного права. Международные институты не могут гарантировать мир и стабильность, на что мы всегда надеялись.